Сонда не формально кездесіп тұрған дұрыс болады. Дұрыс болғаны дейді. Біз шын мәнінде Қазақстанның туған қырғыз халқына тек қана жақсылық тілеймін. Мен өзім сізді қолдаймын жұмысыңызды. Мына елдің ішінде тыныштық болып, өзінің жұмыстарымен айналысып, қазір көктем болып жатыр. Ауыл шаруашылығында барлық жерде де табиғат оянып жатқан кезде барлығы жұмыс істесе екен, тыныштық болса екен, экономика көтерілсе екен, жақсылық болса екен деп ойлаймыз. Біз қолдан келгеннің бәрін жасаймыз. Қош келдіңіз. Барлық мәселелерді қарайтын боламыз. Біріншіден ұшу біртуғанды ағайлық мәміле үшін рахмат. Шында жылы то сол астайма. Екіншіден албетте ұшу жолы ұшу бізге бір топ мәселені кеңешкенге мүмкіншілік береді. Қазіргі күнде Қазақстан регионында ең өніккен, ең мықты өлке деп айтсақ болады. Барлығына мәселелер бар, оның барлығын талқылаймыз. Бізден Қазақстан жағынан не істеуіміз керек? Егер де мүмкіншілік болса, ештеңені аямаймыз. Тыныш болса екен, жақсы болса екен деп тілегіміз сол деп ішін жүрегімізден.